Сәлем оқырман. Айгүл болса жаңа ара қатынасын бастаған болатын. Мариконың бұрынғы үміткері сезімін білдірген болатын. Кеше болса қосылайық парақшасы. Айгүлге келген Асылжанды видеоға жасырын түсіріп алыпты. Асылжан болса бір дана раушанын ұстап келген екен. Айгүл болса оған қатты мәз емес секілді. Асылжанның қайтадан Айгүл ойы бар ма? Өзінің бұрынғы жұбы Жаннамен қосылған еді ғой. Ол не болды? Қалай ойлайсыздар? Бәрібірде араласпаймын десе де, Асылжанмен балалар үшін сөйлесу керек. Ұлдарының әкесінен ешқайда қаша алмайды. Сізге мынандай бір ерекше сұрақ келіпті. Қандай сұрақ, кім неге қатысты деп ойлайсыз? Мынандай бір сұрақ келіпті. Айгүлді Асылжан 8 мартта құттықтады ма деген сұрақ. Құрметті оқырмандар, қандай оймен ойланасыздар? Не үшін құттықтау керек Асылжан Айгүлді? Әлде құттықтады ма? Мысалы, кім Айсұлуына біреу айтты, поклонниктерден гүл алдым деді. Сізде сондай болды ма? 8 наурыз күні. Қолдаушы бөлек, поклонник бөлек қой. Ал Айгүл болса өзінің үміткерімен жақсы кеш өткізіп жүр. Әділеттің шынымен де ойы бар ма қызға, әлде хайп үшін жүр ме? Бәрі бірде ажырасқанға ажырасқан, бойдаққа бойдақ деген бар. Уақыт өте көре жатарымыз қай деңгейге жетеді екен. Қазір тек бір жақсы таныстықты көре жатайық. Что там, тойдың ба? Болды. Ой, жесем бола ма? А? Болмайды десеңіз. Ладно. Қазір. Слушай, шай отырмыз. Сен вообще... Не? Не үшін мені қойып қойды десең бәрін? Өзің ғой, мен жақын. Ал оқырманның пікірін көрейік. Өте әдепсіз бала деп көрдім, нашар. Жасағаны жарамады. Таныстық алаңы деп бетімен көрінгенмен таныса беруге бола ма екен? Өздерін қадірлемейтін қыздар және қатынсымақ еркектер. Оның хайп үшін екенін көруге болады. Айгүлдің аудиториясы жақсы, ол статистиканы көтергісі келеді. Жігіттің тұрысы осы енді. Қанша мазатпен? Еще майдат, эфирден кейін желательно сразу эфирден шығып жоқ қойып қойшы. Иә. Күшті болып тұрсың, әдемі болып тұрсың. Айбат қызығатын болып тұрсың. Айбат деген айбат болып естілді ғой сен кіші? Айбет болып тұрсың, иә. Әділет шынайы келмеді ау, хайп подписчик үшін Айгүлге сөз салды. Айгүлді халық қолдап жатырғанға. Айгүлдің арқасында подписчик жинап. Алайын деп. Ешкімнің сөзін тыңдама. Айта береді. Өз ақылың мен жүрегіңді тыңда. Тым жақсы бала. Адаммен танысып араласпасан қалай білесін қандай екенін. Ұнатып сүйіп қосылып кетуі Алланың қалауы. Тек оған сені жақсы көруге рұқсат етіңіз, және өз бақытыңнан бас тартпа. Кім айтпайды, уақыт көрсетеді. Егер сіз бірге болмасаңыз да, сіз дос бола аласыз. Немесе үйленіңіз, бәрін сол күйінде қалдырыңыз, және әр күніңізге қуаныңыз. Оған тек сізге өзінің жақсы ниетін дәлелдеп көрсетсін. Және оған сізге жақын болуға рұқсат етіңіз. Егер ер адам сізді жақсы көрсе, балалар кедергі емес, мұны есте сақтаңыз. Ол саған лайық, ал сен оған лайықсың. Жақсы сөз жарым ырыс. Сіз бір-біріңізді толықтыратын сияқтысыз. Кез келген ер адам оның болашақ әйелін балаларының сүйікті анасы болғанын қалайды. Ол мұны істей алады, тек оған мүмкіндік беріңіз.